сәлеметсіздер ме балалар математика сабағын 60 алпысыншы сабақ өткенді қорытындылау осы сабақта сен үш тамаласанға санға көбейту және бөлу амалдарын орындайсың бірінші есептеуді орындамай ақ бөліндінің мәніндегі цифрлар санын анықта жауаптарды бөліндінің мәніндегі цифрлар санын өзуретімен орналастырсаң ежелгі инсфитжаб қаласы он бірінші ғасырдан бастап қалай аталғанын білесің 302 016 бөлінген 12 тем болады 25 168. Бұл жауап 5 цифрдан тұрады, онда асына 5 цифр деп жазсақ болады. Келесі 7981 бөлінген 23 тем болады 347. Бұл 3 цифр болып есептеледі. Келесі 3 миллион 202 бөлінген 2 тем болады 1 510 101 жеті цифрдан тұрады жеті жүз екі бөлінген жиырма үш тең болады 34, төрт екі цифр болады үш екі мың бөлінген екі тең болады жүз елу алты цифрдан тұрады сегіз мың бөлінген төрт тең болады екі төрт цифрдан тұрады енді осы цифрларды ретімен орналастырсақ сонда екі үш төрт бес алты жеті содан шыққан сөз сайрам болады екінші ату есептеуді орындамаяқ ақ бөліндінің мәнінде қанша цифр болатынын анықта үшінші есепте және тексер кәнекей осы екінші атыу мен үшінші атуды да есепте есептеп көріңдер соңында тексеруді ұмытпаймыз төртінші ату сызба бойынша өрнек құрастыр және амалдардың орындалу ретін белгіле есепте 2432 көбіту 203 тем болады. 493696 қосу 40000 тем болады. 533696 келесі 60950 бөлген 50 тем болады. 1219 оған қосамыз 14000 тем болады. 15219 Келесі 7809 бөлінген 3 тем болады. 2603. Оған 2-ні көбейтсек, тең болады 5206. Енді астындағы өрінекті орындасақ, тең болады 543709. 5-ші амалдардың орындалу өретін анықтап өрнектердің мәнін тап. 384 көбейту 736 бөлінген жақшаны ішінде 2745 азайту 2721 жақшы жабылған азайту жақшаның ішінде 5560, азайту мың жақшы жабылған бөлінген екі амалдарын орындалу реті бойынша есептесек алдымен жақшаның ішіндегі есептейміз сосын көбейту бөлуді ретімен есептейміз соңында азайтуды есептейміз содан шыққан мән тең болады келесі жақшаның ішінде 1100 жиырма бес қосу сегіз жүз жабылған көбейту он сегіз қосу төрт қосу жақшаның ішінде тоғыз жүз азайту жүз жиырма үш мың жабылған көбейту жүз тең болады сексен бес миллион үш жүз қырық сегіз мың жеті жүз алтыншы кестедегі деректерді қолданып есептің сұрағына жауап бер автокөлік жүз км жолға 11 литр жанармай жұмсайды егер оның бағына 55 литр жанармай құйылған болса нұр Султан қаласынан шыққан автокөлік қай елді мекенге барып және кері қайта алады бақ толы жанармаймен неше километр жол жүруге болады алдымен бақ толы жанармай неше километр жол жүрге болатын есіптейміз яңи жүзді көбітеміз жақшан үшінде 55 бөлінге 11 тен болады 500 енді бір вағытқа жүру үшін 500-ді бөлемізде 2-ге тен болады 250 көкшейтауға бару үшін 110 километр жүрді ал қарағандыға бару үшін екі жүз екі бас екібастұзға бару үшін 338 км, отыз километр Шучинске бару үшін 239 км, километр ен автокөлік бір бағытпен жүру үшін 250 км ғана жүре онда бұның ішінде тек қана щученскийге барып қайтуға болады екен жетіншіесепті әйлер дөңгілегінің көмегімен шар көп балалы отбасындағы балалар жеміс жегенді жақсы көреді олардың жетеуі алма алтауы өрік бесеуі жүзім жейді ал төртеуі алма мен өрік үшеуі алма мен жүзім екеуі өрік пен жүзім жейді тек бір бала ғана алма өрік жүзім жегенді жақсы көреді отбасында қанша бала бар енді осы сандарды қоссақ қана болды яғни біз бірге үшті қосамыз қосамыз екі қосамыз бір қосу бір қосу бір қосу бір тең болады он сонда жауымыз отбасында он бала бар сегізінші амалдардың орындалу ретін анықтап өрнектердің мәнін тап қәнекей балалар өзіміз есептеп көрейік соңында тексеруді ұмытпаймыз балалар сабағымыз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар